Шығыс Қазақстан облысында 8 жасар бала өрт кезінде кішкентай қарындасымен екі бауырын құтқарып қалды. 3-ші сыныптың оқушысы болса да, осында ерлік танытқан Шыңғыс Естайұлы Ұлан ауданының Бозанбай ауылында тұрады. Өзгенің өмірін құтқару үшін өз жанын аямаған жас жеткіншекпен тілшіміз жүздесіп, шағын ауылда дүрсілкіндірген оқиғаның мән-жайын біліп қайтты. Төрт бөлмелі үйдегі өрт міне қонақтарға арналған осы бөлмеден басталған. Мамандардың айтуынша, оның шығуына міне осы тұстағы электр сымдардың қысқа тұйықталуы себеп болды. Ол кезде бұл бөлмеде үйдің ең кенже екі баласы отырыпты. Кенеттен өрт шыққан кезде үйде төрт бала болған. Отбасыдағы ең үлкен ұл спорт залда жаттығуда жүріпті. Ата-анасы болса үйдің есігін сыртынан құлыптап дүкенге кеткен. Өз бөлмесінде тағы бір інісімен сабақ қарап отырған Шыңғыс бастапқыда су құйып өртті өзі өшіруге тырысқанын айтады. Алайда тілсіз жау ырыққа көнбей үйдің іші қою түтінге тола бастаған соң сыртқа шығудың амалын іздейді. Мынаны алдым да терезені сындырдым да одан өзім бірінші түстім. Түскен соң қарындасымды алдым, одан 3 жасар бауырымды алдым, одан кейін 7 жасар бауырымды алдым. Осы кезде үйдің жанып жатқанын көршілерде көріп, өрт сөндірушілерге хабар береді. Олар оқиға орнына дереу жетіп, лаулаған отты сөндірсе де, үйдің ішіндегі дүние мүлік түк қалмай күлге айналған. Ең бастысы балалар маман қалды, ал дүниенің орны толар дейді отағасы Естай. Шыңғыс үйдегі екінші ұл екен. Сыныптастары мен мұғалімдері оны қарапайым, оқуда озат, жауапкершілігі мол бала деп білет. Класста достарымен жақсы, бәрімен тіл табыса біледі, сабағына жақсы дайындалып келеді, математикадан мықты. Бастауыш сыныпта оқып жүрсе де Шыңғыс Естайдың әрекеті өзгелерге үлгі. Сондықтан оның ерлігі ескерусіз қалмайды дейді мамандар. Біз енді министерствоға ұйғарымдама жаздық. Осы баланың өзі марапатын министрлік даярлап жатыр. Қазір Шыңғыстың отбасы осыған дейін бос тұрған бір үйді паналап отыр. Ауыл тұрғындары мен аудан басшылығы оларға қаржылай және азық-түлікпен көмек көрсетті. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.